холдингтің қатысуымен агроөнеркәсіптік кешенді дамытудың мемлекеттік бағдарламасының 9 міндетінің 3 міндеті іске асырылды. Агроөнеркәсіп субъектілері үшін қаржыландырудың қолжетімділігін арттыру міндеттері агроөнеркәсіп кешені субъектілерінің одан әрі қаржыландыру үшін екінші деңгейлі банктер, несие серіктестіктерін, микрокредит ұйымдарды және лизингтік компанияларды қорландыру арқылы жүзеге асырылады. Ағымдағы жылдың 10 айында қорландыру көлемі шамамен 83 миллиард теңгені немесе несиелендірудің жалпы көлемінің 30%-нан астамды құрады. Жыл соңына дейін 37% көрсеткішке қол жеткізу жоспарлануда. Саланы қаржыландырудың жалпы көлеміне келетін болсақ, ағымдағы жылдың басынан бері бұл көрсеткіш 288 миллиард теңгені құрады. Ол 2017 жылғы деңгейден 8%-ға артық. Сонымен бірге жекелеген еншілес және тәуелді компанияларды жекешелендіру арқылы холдингтің қызметін жетілдіру жұмыс жүргізіледі. Бұл үшін жекешелендірудің кешенді жоспарында көзделген шаралар іске асырылуда. Қазіргі уақытта Қазагроөнім саудаға шығарылды. Қазагромаркетинг таратылу процесінде Қазагроқаржыға қатысты мәселе экономика жаңғырту жөніндегі мемлекеттік комиссияның қарауына шығарылатын болады. Агроөнеркәсіп кешені субъектілерінің құзыреттілік деңгейін қамтамасыз ету міндеті аграрлық несие корпорацияда арнайы құралған агробизнесті қолдау орталығы арқылы шешіледі. Бұл орталық біздің клиенттерімізге агроөнеркәсіп кешені субъектілеріне және қаржы институттарына ақпараттық консультациялық әдіснамалық және білімдік қолдау көрсетеді. Біз салада үлкен тәжірибе жинақтадық және оларды қарыз алушылармен бөлісеміз. Ауыл шаруашылығы өндірушілері үшін салалық негіздер мен технологиялар, бизнес жоспарлар әзірлеу бойынша тар бейінді сарапшылардың қатысуымен оқыту және консультациялар өткіземіз. Өзекті нормативтік құқықтық актілерді түсіндіреміз. Қаржы институттары қызметкерлері үшін агроөнеркәсіптегі жобаларды несиелеу әдістемесі және тәуекелдерді талдау ерекшелігі түсіндіреміз. Бұл жұмыс төмен құзыреттілікке байланысты тәуекелдерді қысқартуға мүмкіндік береді. Агроөнеркәсіп техникалық жарақтандыру деңгейін арттыру жөніндегі міндеттерге лизинг бағдарламалар арқылы қол жеткізеді. Осы жылдың 10 айында лизингке шамамен 50 миллиард теңге сомасына 2752 бірлік техника берілді. Бұл 2017 жылмен салыстырғанда 20%-ға артық. Жыл соңына дейін 60 миллиард теңгене дейін бағыттау жоспарланып отыр. Еңбек өнімділігін арттыру міндетін ескере отырып, холдинг жүзеге асыратын инвестициялық жобалар маңызды рөл атқарады. Бүгінде холдингтің қоржынында жалпы құны 481 миллиард теңге болатын 646 жоба бар. Жобалар етті мал шаруашылығын, етті және жұмыртқа бағындағы құс шаруашылығын, жабық топырақтағы көкөніс, тауарлы сүт және сүт өнімдерін және басқа да бағыттарды дамытуға елеулі үлес қосуға мүмкіндік берді. Ағымдағы жылы холдингтің қоржынына құны 134 миллиард теңгеге жуық 76 жаңа жоба енгізілді. Оларға жоғары технологиялық жабдықтар, заманауи техника мен озық технологиялар енгізілуде. Барлық жобалар орташа салалық еңбек өнімділігін артуға елеулі үлес қосады. Тұтастай алғанда фермерлер тарапынан холдинг ұсынатын несие беру құралдарына сұраныс артып келеді. Сондықтан жыл соңына дейін мемлекеттік бағдарламада белгіленген индикативтерге қол жеткізуді жоспарланып отырмыз.